Биыл біздің Әзірет-Сұлтан қорық мұражайына, яғни ЮНЕСКО-ның құрамына кірген, бүкіл халқымыз үшін мақтаныш болған осы мұражайдың дүниеге келгеніне 40 жыл толып отыр екен. Осы 40 жылдық мерейтой болады ғой, сонымен құттықтаймын. Мұражай бұдан да ары қарай біздің халқымызға қызмет ете берсін. Өйткені бұл қасиетті мұражай мәңгілік болу керек. Себебі бұнда Әзірет-Сұлтан Қожа Ахмет Яссауи бабамыз жатыр. Ол кісіні тек қана біз ақын ретінде ғана емес, біздің рухани дүниеміздің жаңғыруына да қызмет еткен кісі болатын. Және бұл мұражайда тұрған мынау алдарыңыздағы тайқазан. Тайқазан жалпы біздің халқымыздың қазан дегеннің өзі берекенің, бірліктің, елдіктің белгісі болып есептеледі. Сондықтан да бұл мұражай мың жылдық тарихы бар мұражайға айналады. Ары қарай да мықты болады деп ойлаймын. Ал енді осы мұражайдың дүниеге келуіне, осы мұражайға қазір көптеген туристердің келуіне кезінде армандаған, соған ықпал етіп еңбегін сіңірген Өзбек Әлжанбектің еңбегі де мұражайларменен бірге қызмет етеді. 50 жылдық, 100 жылдық мерейтойларыңыз бола берсін.